Нұрсултанда қазақ тілі мен әдебиеті мұғалімдерінің басын қосқан республикалық съез өтуде. Қазақ тілі мен әдебиетін оқытудағы мәселелер мен жаңа көз қарас атты жиынға білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов қатысып, ұстаздардың ұсыныстарын тыңдады. Педагог мамандардың сөзінше, қазақ тілі мен әдебиеті кеңестік кезеңнен қалған әдіс бойынша құрылымдық тұрғыдан оқытылып келеді, ал бүгінге дейін тіл білімін оқыту үшін ғалымдар жасап шыққан жобалар мен тиімді әдістемелер білім беру бағдарламасына енбеген. Тілді түсіндіруге грамматикалық білім беру ісі де мүлде ескерілмеген. Ұсынысымыз бастауыш сыныптардағы қазақ тілін біз ана тіл ретінде оқытуымыз керек. Егер біз ана тілінде оқытатын болсақ, біз баланың әрбір қазақтың баласының бойына оның ұлттық сана сезімін оятамыз. Әуелі ана тіл ретінде сіңіріп, одан кейін ұлттық тіл ретінде, одан кейін мемлекеттік тіл ретінде сол оқытатын болсақ, онда қазақ тілі өзінің биік тұғырына отыратыны сөзсіз.